знаем. Вот ему хочу тоже большое спасибо сказать, что он с рождения берет детей и представь. А мы уже, ну, а мы уже взрослые же профессионалы, уже везде, откатываем везде пробуем. А он с нуля, это сколько трудов, сколько нервов, сколько тренировок. Солардың бәрін қазір жаттықтырып, сондай кішкентай кезінен бастап. Бегнар бауырымызға үлкен мақтанышпен мақтанатын нәрселер көп екенін міне бүгін естіп жатырмыз. Құттықтаймыз бауырымызды да. Жай айтып отқан жоқ, бұларда Асхат деген үлкен ағалары осындай жақсы тілектер білдіріп отыр. Мы его сюда приглашаем на турниры, даже у него же нет взрослых, чтоб, ребята, он сам говорит, я вот доведу до взрослых, и уже вы дальше уже будете тащить, вы уже такая промоутская организация, которая любит, где только не выступаете, поэтому вот, большое спасибо от души, парень, который вот от души, не как некоторые есть такие люди, которые, знаете, ни себе, ни людям, он именно хочет, чтобы казахстанский флаг поднимался, чтобы... Дұрыс, мені енді ортаға алтыншы жұп шығуда Салих Хасанов, Тәжікстан, оның қарсыласы Қырғызстаннан келіп отыр Мықтыбаев Мамасалиев. Бұл ағайу деп аталады. Бұл ағайудың соққылары өте жойқын келетін. Осыған дейінгі жаңағы кездесулерін көріп жүрміз. Тек мына ауыр әдіс емес, бұның соққысы ауыр. Қырғызстандық Мықтыбаев Мықтыбектің Салих Хасанов перс Тәжікстаннан келген Душанбе қаласынан команда Touch Fighter. Жасы 25-те, бойы 1.80. Оның қарсыласы Мықтыбек Ағайу Мамасалиев Қырғызстан Ош қаласынан міне жас күш командасының атынан шығуда. Бұның жасы 22-те, бойы 1.85. Қазір күні бұл жаңағы Мықтыбекті айтатын болсақ, Қырғызстандағы Ош қаласында заңгер бөлімінде заң несін оқып жатыр студент, 4-ші курста бітіруде, қазір уақытын бос уақытында осы міне осындай спортпен айналысады. Қазір осындай бір жағынан заңгер, екінші жағынан осы мына спортты да қатар алып жүрген жігіттердің бірі. Міне өзінің мықтылығын талай жерде көрген біз бұл бауырымыздың да. Енді бүгін қалай болады екен? Қазір енді Тәжікстандық, өзіңіз айтқандай Тәжікстандықта бұлар Мықтыбек Мамасалиева, вы помните, это получтяжелый вес, до 93 килограмм вес. Мамасалиева, вы селекшене видели, как он тяжело нокаутировал узбекского файтера в селекшене в третьем. И вот здесь тоже мы его пригласили, чтобы он тоже сказал, я готов побиться. К сожалению, здесь бойца Алаш Прайда нету, здесь кыргызский и таджикский боец. Включился у нас этот, снялся Халышбек Саркайбаев, помните? У него по семейной связи бабушка умерла, и поэтому включили эту пару, посмотреть их на бойцов. Мы же селекшн, смотрим еще в дальнейшем, как боец. И именно мы его пригласили. И его соперник нам очень хвалил, наш этот... Наш друг, наш партнер из Таджикистана, Ахтам Хакиров. Этот парень только приехал с Португалии, выиграл 3 боя досрочно в любителях по ММА. Перс. И он очень его хвалил, и вот мы хотели этот бой посмотреть. Халай, ты будешь этим коруге? Да. Его базу его с Португалии выступил. Он чемпион Европы стал по боевому самбо в Португалии. Победитель международного турнира по ММА «Стальное сердце» в России, Магнитогорск был. Перс Таджикистана. Ну, а Хрыска бойца, знаете, он база боксер, мастер спорта, член сборной Кыргызстана по боксу. Был, сейчас перешел в смешанное наборство. Я бұның сойқындар жойқын, ағайуды білеміз. Бұл Мықтыбек бауырымыз бүгін бірінші рет емес. Осымен осыған дейінгі де жаңағындай кездесулер өткізген, талай кездесулер. Соның басым көпшілігін бір соққымен шешіп кеткен. Бір соққымен, көрермен, құрметті көрермен. Прошлый раз в селекшене, знаете, у него был лучший нокаут вечера. Когда он нокаутировал узбекского бойца, он еще перед ним упал, помните? И вот представьте, он чистый ударник, именно у него руки 100% хорошо поставлены. Член сборной Кыргызстана 2-3 года был на Олимпиаду, к сожалению, лицензию не взял. И вот перешел в смешанное наборство. Видите, чем лучше смешанное наборство? Если не добился, ну, Олимпиады больших в любительском спорте, а смешанное наборство, он готов, у него осталась сила адреналина, болды. И он перешел. Мені астына соққы жасап, көрдіңіздер, құрметті көрермен, жаңа айтқанымдай, Мықтыбек бір соққымен мені талдырып тастады, былайша айтқан кезде қарсыласын. Таким же ударом, помните, Федор Емельяненко проиграл Дэн Хендерсону. Да. Снизу удар, помните, точно. Мені мына жерде мені талып қалды, талып жатыр. Айттым ғой, бұл ағайудың соққылары бұл жойқын келеді. Мені. Тяжелый нокаут. Иә. Негізі мына ағайымен мен оның қарсыластарына бір әңгіме айтып сөз айтқым келіп отыр. Негізі ағайымен шығар кезде кішкене ойланып шықсаңыздар деп. Иә. Өйткені бұлары да бұның сойқысын
Бапкерлер, ну дай туда. Таджикская команда была в шоке, я после этого общался, они сами его не узнали, как так, он столько выиграл. Он считался лидером команды, как капитан команды, и так упал. И видите, что значит смешанное бурство? Бұларда соққалатында түкте болған жоқ сияқты болған негізде. Да, да, как будто нормально, он хорошо начал, перс видели, а он точно руками попал в челюсть. Әні, әні, әлі өзін-өзіз келе алмауда, сонымен... Әні, көрдіңіздер ғой, шатқалықтап әні, аяғынан тұра алмай жүр, аяғы кішкенен басуыда қиындар. Очень были расстроены таджикская команда. Во главе с президентом их федерации Ахтамом Хакировым, часто вот когда таджикские бойцов привозят, и вот он расстроился, что такой боец, он, так, он далеко его видел, в нем видел потенциал, и вот. Бірақ енді тәжік спортшына әлі біраз дайындық керек, бәрбірде көрініп тұр, бұлар да әлі шик екені, өйткені бұл сегіз бұрыш болғанда да бұл алаш проекттің жасап отырған үлкен жарыстардың бірі, бұларға тек мықтылар ғана шығатынын, жаңағыдай тек мықтылардың ғана жеңетінін өздері көздерімен көріп отыр. Бұдан кейін келген кезде енді дайындықпен келетін шығар деп ойлаймыз енді. Бұларды ағаюды білеміз. Желаем ему, что они... Міне, қараңыздар, міне, қандай соққы жасалғанын қазір көріңіздер. Міне, бірақ соққы, міне. Осы астына тиген соққы, сол соққының өзі жетіп атыр. Көрдіңіздер?